Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы студияда Назымда Өтәлі қызы. Нұрбанк еншілес ұйымына 10 миллиард теңге бөлу мүмкін. Маусымның соңында аталған қаржы құрылымында 90 күннен көп кешіктірілген ипотекалық несиелер портфелдің 27,5% құрады. Қазір банктер күрделі несиелерден құтылудың жолдарын қарастырып жатыр. Себебі жаңа жылға дейін олардың саны 15%-ға дейін қысқару керек. Бұл межені орындай алмаған қаржы құрылымының лицензиясы тартып алынуы немесе жетекшілері қызметтен босатылуы ықтимал. Жалпы қараша айында күрделі несиелер 16,1%-ға жетті. Жыл басында бұл көрсеткіш екі есеге көп 29,3% болатын. Стандарт & Пурс Альянс банкінің рейтингін тұрақты деңгейіне көтерді. Агенттік қаржы құрылымның ұзақ және қысқа мерзімді несиелік рейтингін WD-дан WB-ге көбейтті. Альянс банк қарызын қайта қарау жоспары 12 желтоқсан күні сотпен мақұлданған еді. Бұл берешектің қысқаруына негіз болды дейді S&P. Айта кетейік, аталған қаржы ұйымына Темір банк пен Форте банкті біріктірілу жұмысы келесі жылдың 31 қаңтарына дейін аяқталмақ. Несиелік рейтинг қызметі банкты бұдан былай мемлекетпен байланысы бар құрылым деп есептемейді. Себебі оның акциясын Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры сатқан болатын. Ал үш банкты біріктірген қаржы ұйымы табыс көрсеткішін қайта қалпына келтіріп, Қазақстанның банк секторында бәсекеге төтеп беретін құрылым болмақ деп есептейді агенттік. Елімізде бөлшек сауда көлемі қараша айында 42 миллиард теңге ұлғайып, 578 миллиардқа жетті. Жаңа жылдың қарсаңында орта есеппен әр азамат 60 мың теңге жұмсаған. Бұл қазан айымен салыстырғанда 4 мыңға көп. Бөлшек сауда еліміздің 14 өңірінде қызған. Ең қарқынды сауда Жамбыл облысында тіркеліпті. 29%-ға көп, 21 миллиард теңге. Одан кейін 17 миллиард теңге мен Атырау облысы. Бұл аймақта сауда 18%-ға артқан. Үшінші орында Шығыс Қазақстан облысы тұр, 58 миллиард теңге, плюс 17%. Бөлшек сауда көлемінің 1/3 бөлігі мегаполистерге тиесілі, 194 миллиард теңге. Өскеменде мүлікті жария ету науқаны басталғаннан бері тұрғындар мен коммерциялық ұйымдардан миллиард теңгеден астам сомаға өтініштер қабылданды. Бұл мерзім 1 қыркүйекте басталып, 2015 жылдың 31 желтоқсанында аяқталады. Құжаттарды тапсыру уақыты 2015 жылдың 30 қарашасында аяқталады. Өскемен қаласында әкімдік қаулысымен шаһар аумағында орналасқан мүлікті жария етумен айналысатын комиссия құрылды. Осы уақытқа дейін мұндағы комиссия хатшысы жалпы құны 1 миллиард 124 миллион 932 мың теңгені құрайтын 177 өтініш қабылдаған. Форекс Клаб мәліметтеріне кезек берсек, 17 желтоқсан күні еуро мен доллар 1,52% жоғалтып, 1,2319 деңгейіне жетті. Күннің екінші жартысында долларға деген сұраныстың күрт артуы еуроға әжептәуір қысым болды. Алтын 0,53%-ға құлдырап, унциясына 1189,31 долларға жетті. АқШ-тағы инфляция жөніндегі мәлімет сары металға оңынан әсер етпеді. Котировкаға Джанет Йелленнің соңғы екі отырыста мөлшерлемені көтерме жөнінде айтқаны да ықпал етті. Нарық бұл хабарламаны сәуірде қатаңдату болуы мүмкін деп ұқты. Брент маркалы мұнай 58,7 деңгейіне жеткеннен кейін 63,3%-ге қайта көтерілуге тырысты. Алайда бұл көрсеткіш сақталған жоқ. Сауданың соңына қарай котировка барреліне 60,164 долларға қайта құлдырады. Өсім небәрі 1,42% болды. Бүгінгі күннің болжамдарына келсек, бейсенбі күні Германиядағы экономикалық жағдай жөнінде IFO есебі жарияланбақ. Егер көрсеткіш айтарлықтай мықты болса, еуро мен доллар қайта еңсетіп дейді. Құны 1,2420-ға жетуі ықтимал. Федералды резерв жүйесінің мәлімдемесі айтарлықтай маңызды болған жоқ. Ал сәуірде мөлшерлеме көтеріледі деген сөз нарықтың болжамы ғана. Нақты мерзімі айтылған жоқ. Сондықтан америкалық реттеуші мөлшерлемені жоғарыда көтермейді деп күтуге болады. Яғни алтында унциясына 1200 долларға қайта нығаюы әбден мүмкін. Брент маркалы мұнай 63,3 деңгейінен асуға тырысады. Егер әлемдік сұраныс күрт төмендеді немесе мұнай өндіруші алып елдер бағаны арзандатты деген ақпарат пайда болмаса, қара алтын құнының өсуі де әбден мүмкін. Әзірге айтарымыз осы. Хабарымызды 24 кезет сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.